еңбексүйгіш халқымен, терең тарихымен, туған жерін жырға қосқан танымал тұлғалармен танылған. Белсенді жасымен, іскер азаматымен, ірі кәсіпорнымен көпке үлгі болған Кенттау қаласы. 1955 жылы оңтүстік Қазақстан облысында құрылған шаһар, кеңес одағы ыдыраған тұста тосыннан нарық қыспағына түсті. Тұрғындардың тұрмысы мен әлеуметтік-экономикалық ахуалы күрт төмендеп кетті. Алайда Кенттау тоқырауға ұшыраған жоқ. Елбасымыздың сарабдал саясаты арқасында жас шаһар еңсесін көтеріп бойын тіктеді. Қазір міне тәуелсіздіктің 27 жылдығында Қаратау тәжі атанған қала күннен күнге көркейіп, әрі кіріп, республика деңгейінде дамып келеді. Бұл туралы Кенттау қаласын басқарып отырған Әбдібақыт Мақұлбаев халыққа берген жылдық есебінде кеңінен баяндады. Кенттаудың тыныс-тіршілігін жіпке тізді. Жалпы өнім көлемі жылдың қорытындысымен 39,2 миллиард теңгеге жетіп, өткен жылмен сәйкес кезеңімен салыстырғанда 13% артты. Қала экономикасына тартылған инвестиция көлемі 6,5 миллиард теңгеге жетіп, нақты көлем индексі 100% құрады. Өнеркәсіп саласы да өркендеп тұр. 2017 жылы 28,1 миллиард теңгенің өнімі өндіріліп, нақты көлем индексі 107,2% құрады. 96 жаңа жұмыс орны ашылды. Осылайша Кенттау қаласы мемлекеттік бюджетке қосымша 119 миллион теңге салық түсірді. Қазақстан Республикасының индустриялық-инновациялық дамытудың 2015-2019 жылдарға арналған мемлекеттік бағдарламасы аясында облыстық өңірлер кәсіпкерлігін қолдау картасына жалпы құны 45,8 миллиард теңгені құрайтын бір жоба енгізіліп, ол 2022 жылы жүзеге асырылатын болып жоспарланып отыр. Жобаның жүзеге асқанда 760 жаңа жұмыс орны ашылады. Бүгінгі таңда жалпы құны 4,4 миллиард теңгені құрайтын 5 жоба толық қуаттылыққа шығып, 5,4 миллиард теңгеге өнім өндірілді. Өңіріміздегі жалғыз моноқалалардың қатарына енген Кенттауда пластикалық қалдықтарды қайта өңдейтін өндіріс орны жүйелі жұмыс жасауда. Ал республика бойынша трансформатор құрайтын жалғыз кәсіпорынның жұмысы жылдан жылға жанданып келеді. Шағын және орта бизнесте саласында жұмыс істеп тұрған шағын орта кәсіпкерлік субъектілерінің саны 2953 бірлікті құрады. Өткен жылмен салыстырғанда 6,8% өсті. Өндірген өнімдер мен жасаған қызметтердің сомасы 20 миллиард теңгеге жетіп, 14% өсім берді. Өткен жыл мемлекеттік бағдарламаны жүзеге асыру мақсатында қаржы институттары арқылы 259 миллион теңгеге 95 жоба несиелендірілді. Нәтижесінде 142 азамат жұмыспен қамтылды. Жылыжай десе, көптің есіне бірінші кезекте Қарнақ ауылы түседі. Жылыжай 20 соттық жерде орналасқан. Мұнда қызанақ, қияр, пияз бен лимон өсіріледі. Әр көгіністен жылына 2 рет өнім алынады. Жиналған азықты кентаулықтар сатып алуға асығады. Өйткені шаруалардың еңбегімен өсіп өнген азық қоспасыз, табиғи, таза өнім. Сондықтан шаһар ауыл шаруашылығы саласынан өзге өңірлерден көш ілгері келеді. Мәселен, өткен жылы өнім көлемі 3,4 миллиард теңгеге жетіп, нақты көлем индексі 111,7% құраған. Ірі кәсіпорындары бой көтеріп, тұрғындарға жаңа жұмыс орындардың ашылуы, кәсіпкерліктің кең етек жаюымен тікелей қатысты. Кенттауда кәсіпкерлерге мемлекет тарапынан жан-жақты қолдаулар көрсетілуде. Өз ісін ашқандар жеңілдетілген несие мен грантқа қол жеткізіп, кәсібінің нәсібін көріп отыр. Мұнда іскер азаматтар елбасының туған жерді түлету мемлекеттік бағдарламасын халыққа кеңінен насихаттап, көпке үлгі боларлықтай игі істер атқаруда. Кәсіпкерлер қалада түрлі қайырымдылық шарасын ұйымдастырып, қалталы азаматтарды жомарт болуға шақырады. Тарихымен бірге Кенттау шаһары танымал тұлғаларынан да кенде емес. Туған жерін жырға қосып, кейінгі жас ұрпаққа мұра етіп қалдырған Сейдулла Байтереков. Әйгілі композитор кинофильмдерге, драмалық қойылымдарға музыка жазды. Оның симфониялық оркестрге, хорға жазған туындылары Қазақстан композиторларының үздік шығармалары қатарынан беріп орын алды. Әлі күнге дейін оның «Алия», «Күнге табыну», «Дос туралы жыр»,
Түркістан әлдері музыка сүйір қауымның рухани азығына айналып келеді. Қаратау тәжінде қаламы қарымды жырлары оттақының бірі Рахым Балабиевте дүниеге келген. 1961 жылдан бастап өмірі Кентаумен байланысты арда азамат Кентау қалқына отты жырларын арнап келеді. Кентауда 96437 халық бар, оның 21894 жастар. Жас келсеске демекші жалынды жастары жетерлік шахар, әлемнің барлық жаңашылдығына жедел бейімделіп, заман ағымнан қалыспай келеді. Шахарда жастарға қызмет көрсететін арнайы орталықта жұмыс жасайды. Мемлекеттік серпін 2015 жасыл ел бағдарламаларда қарқын алған. Құқық бұзушылық өршіген шақта, криминалды қала деп жұртты үрейлендірген мұнда, бүгінде қоғам тыныштығы бірінші орында. Өткен жылы орын алған құқық бұзушылықтардың саны 21,6%-ға төмендеген. Оның ішінде ауыр және аса ауыр қылмыстар 37%-ға, ауыр қылмыстар 41%-ға, пәтер ұрлығы 9%-ға, бөтеннің мүлкін ұрлау 15%-ға азайған. Тұрғындардың тыныштығы мықтап күзетілген Кентау енді ірі туризм орталығына айналуына мол мүмкіндік туып отыр. Өйткені кеншілер шаһары тарихи құнды ескерткіштерге бай. Қалаға қарасты Қарнақ елді мекенінде 12-13 ғасырларда Орта Азиядағы ең үлкен білім ордасы болған. Қарнақтың бетке тұтар ескерткішінің тағы бірі Шәммәт Ишан мешіті. Ал Шәммәт Ишанұлы Қожа Ахмет Яссауидің ілімін жалғастырушы шәкірттерінің бірі. 1789 жылы халыққа білім беру мақсатында үлкен мешіттің құрылысы басталған. Мешіт ғимаратының құрылыс жұмыстарын түркістандық және жергілікті ұсталар жүргізген. Әр жылдары мұнда елге белгілі тұлғалар білімін шыңдауға келіп отырған. Атап айтсақ, олардың қатарында Абайдың әкесі Құнанбай Қажы, Шортанбай ақындар да болған. 2005 жылы бұл мешіт мұражайға айналдырылған. Бүгінгі таңда мұражай қорында 1500-нан астам жәдігер сақталуда. Тағы бір тарихи ескерткіштің бірі 1300 жылдан бері өсіп тұрған тұт ағашы. Елді исламға шақырып, мұсылманшылықты үйреткен діндар кісі имам Бахли отырғызған бұл тұт ағаштың үлкендігі соншалық, оны құшақтауға 6 адамның құлашы әрең жетеді екен. Бұл көненің көзін көруге алыс жақын шет мемлекеттен туристер ағылып келуде. Міне осындай маңызды көңілге қонымды мағлұматтарды мәлімдеген Әбдібақыт Мақұлбаевтың қорытынды есебі халықтың көңілінен шықты. 2018-де жүзеге асар жоспарларға да бірігіп атсалысатындықтарын жеткізді. Өйткені бірлік бар жерде тірлік бар. Бұл кентаулықтардың өмірлік ұстанымы.